Армысыздар, алда көрөтүндөрүңүз. Абай облысындагы орман өртүнөн 3 адам каза тапты, тагы 11 орманчы үз-түзсүз жоголуп кеткен. Сәт сайын күшалып жаткан өрттүн салдарынан Семейде төтөнчө жагдай жарыяланды. Канча элди мекен халкы каупсуз жерге көчүрүлдү. Жамбыл облысында Бөтүнбур ауыл карантинге жабылды. Ауылдан ешкандай сүт өнүмдөрү, ет өнүмдөрү киргизип чыгарылмайтын. Сібір жарасының ошағы табылған Тамдыда кесел қанша адамнан анықталған? Науқастармен байланыста болғандар түгел тексерілді ме? Шымситиден шу шықты. Жарты жыл бұрын мемлекеттік бағдарламамен берілген үйдің тұрғындары неге коммуналдық төлемдерді әлі күнге мердігерге төлейді? Bir ayda tek kana ısık suğa 15400 tenge töleseniz, sonda bu kanday jastarga jeñildik. Bağan aytıp şağımdanğandardın suun öşürüge kim ruhsat berdi? Алматыда адам толы дәмхананың үстіне ағаш құлады. Қаш-қаш деп қашырып жіберді, сол кезде өзі қашқан уақытта құлап үлгерді. Зардап шеккендер бар ма? Халық көп жүретін саябақ теректері неге тексерілмеген? Шіріген бұтақтардың тағы да құламасына кім кепіл? Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Абай облысында алапат орман өртінен орман шаруашылығының 3 қызметкері қайтыс болды. Тағы 11 адам іздестіріліп жатыр. Кеше түсте тұтанған тілсіз жау 34 мың гектар аумаққа жайылған. Тіпті елді мекендерге қауіп төндіріп, Успенка, Барышевка, Поднебесный ауылдарынан 200 отбасы қауіпсіз жерге көшірілген. Ондағы 3 үйдің түгі қалмай жанып кеткен. Бізге қиындық тудырып жатқан өрт бір бағытта емес, бірнеше бағытта жайылып жатыр. Қазір біз 3 бағыт бойынша өрт сөндіру жұмыстарын жалғастырып жатырмыз. Қатты жел болған соң өртпен күресу де оңай емес. Қалың ағаш арасынан техника өте алмаған соң жұмыс істеу де қиын. Бізге көбірек Бір тәуліктен астам уақыт бойынша өршіген өрт Семей орманы аумағына тиесілі орманды алқапты алып жатыр. Мамандар тілсіз жау күн күркіреп найзағайдың түсуінен болған дейді. Бородулиха аудандағы Успенка, Барышевка, Поднебесный ауылдарынан 400-ге жуық адам уақытша туған туыстарына паналауға жіберілді. Қазір қауіпті аймаққа құтқарушылар, орман шаруашылығы қызметкерлері, жергілікті әкімдік пен Қорғаныс министрлігінің 600-ден артық қызметкері жұмылдырылды. 200-ге жуық техника мен 8 тікұшақ жұмыс істеп жатса да, отты ауыздықтау мүмкін болмай жатыр. Бір тәуліктен артық тынымсыз өртпен күресіп жатқан құтқарушылар да әбден шаршаған. Сол себепті Астана мен Алматы қалаларынан және басқа да облыстардан қосымша күш жұмылдырылатын болды. Алапат өрт облыс орталығына қарай беттеп бара жатқандықтан қосымша күш сол жаққа тартылуы тиіс. Қазір Семей қаласында да осыған байланысты төтенше жағдай режимі жарияланды. Ал мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильинге алапат өрт болып жатқан аумаққа дереу аттанып, тілсіз жаумен күресті өз бақылауына алуды тапсырды. Үкімет пен Абай облысының әкімдігіне қайтыс болған азаматтардың отбасыларына қажетті көмек көрсету керектігін мәлімдеді. И потом резко произошел рост. Өрт обаста 3 гектар аумақты қамтыған, кейін бірден 100 гектар аймаққа тез арада жайылып кетті. Яғни сол жердегі жағдай басында дұрыс бағаланбауы мүмкін. Соның кесірінен уақытында қосымша күш жіберілу үлгермеді. Жағдай қауіпті екенін анықтағаннан кейін ғана көрші облыстардан техника мен ұшақтар жібердік. Жамбыл облысында бүтін бір ауылмен барыс-келіс, алыс-беріс түбегейлі тоқтатылды. Себебі Тамда ауылында сібір жарасының ошағы табылып, оқшауланған елді мекен 15 күнге карантинге жабылды. Қауіпті індет қазірдің өзінде 4 адамға тарап үлгерген. Енді жаппай жұртқа жұқпас үшін ауыл сырты қоршауға алынып, блок бекеттен ет сүт өнімдерінің шығуына шектеу қойылды. Тұла бойын тұмшалаған мамандар Тамдыға кірген шыққанда түгел тінтіп тұр. Көлік біткенді дәрілеп, ұшқан құстан басқаның бәрін сүзгіден өткізеді. Өйткені күйдіргі дерті 3 адамнан табылған. Ауылдан ешқандай сүт өнімдері, ет өнімдері кіргізіп шығарылмайтын дистрибьюторға тапсырма берілді. Қазір қауіпті кесел шыққан ауыл коронавирус індеті қайтып келгендей күй кешкен. Бір ауылдан күйдіргі дертін 50-55 және 59 жастағы азамат жұқтырған. Бұл үшеуі де ауру сиырды союда сібір жарасына душар болуы бек мүмкін. Алайда ветеринарлар мүйізді ірі қарада жұқпалы дерттің қайдан жүргенін білмейді. Бар айыпты бір сиырға жапқан мал дәрігерлері арулағандай жабулап арнайы пешке жағып жіберді. Қазіргі таңда осы ауырғандардың ішінен бір науқас қанағаттарлық жағдайда ауруханадан шығарылды, 3 науқас ем шараларын жалғастыруда.
Қазір жара басқан жандармен жақындасқан 35 адам түгелдей тексерістен өткен. Сібір жарасы сиырдан деген мамандар мал бауыздалған аумақты да залалсыздандырыпты. Аурудың алғашқы ошағын анықтауда мамандар адам түгілі төрт түліктің қайсысы қайсысымен қатынаста екенін зерттеуге көшіпті. Сондықтан дүрлігуге дәнеңе жоқ дейді. Бір ғана ауылдың төңірегінде болып отырған оқиға, бұл енді дауыр қатындай, бұл жерде ештеңе жоқ. 100 жылдан бері сақталып келатқан 189 сібір жарасы ошақтары бар. Бізде облысымызда олардың бәрі тұрақты күнделікті қадағалауда. Індет тек Тамды ауылында тіркелген жоқ. Жуалы ауданы Көлтоған ауылының да 46 жастағы тұрғынынан табылды. Бірақ оның кеселді қайдан жұқтырғаны белгісіз. Қазір полицейлер соңғы жүріп тұрған жерлерін анықтау үшін тексеріс жүргізуде. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информ Бюро, Жамбыл облысы. Қасым Жомарт Тоқаев Астана халықаралық форумына арнайы келген шетелдік қонақтарды қабылдап, күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді талқылады. Президент пікірінше, Біріккен Ұлттар Ұйымының бейбітшілікті нығайту, қауіпсіздік пен жаһандық дамуды қамтамасыз ету ісіндегі рөлі ерекше. Сондықтан қазір халықаралық органның өкілдіктерін ашуға ден қойылуы тиіс. Мемлекет басшысы әмбебап ұйымның рөлін нығайту үшін Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымымен күш біріктіруге ниетті екенін растады. Мәселен, қазір елімізде саяси органның 20-дан астам бөлімшесі табысты жұмыс істеп тұр. Демек, Алматыда Орталық Азия мен Ауғанстан үшін орнықты даму мақсаттары жөндегі өңірлік орталық құру бастамасы тиімді әрі қажетті қадам. Өйткені орталық аймақтағы елдер арасындағы үйлесімділікті нығайтуға ықпал етеді. Яғни штаб алдымен 2030 жылға дейін күн тәртібін ілгерілету үшін кешенді шаралар қабылдайды. Бұл ынтымақтас мемлекеттер үкіметінің өзара қарым-қатынасын жаңа деңгейге көтеруге мүмкіндік береді, деді Тоқаев мырза. Бұдан бөлек президент Босния және Герцеговина президиумының төрағасы Желька Цвяновичпен кездесті. Мемлекет басшысының пікірінше, шетелдік саясаткердің бұл сапары екіжақты қарым-қатынасты дамытуға жол ашқалы отыр. Әрі Қасым Жомарт Тоқаев еліміз дәнді және майлы дақылдардың, жоғары сапалы органикалық өнімдердің экспортын арттыруға дайын деп отыр. Яғни Қазақстан Еуропалық одақпен ауыл шаруашылығы саласындағы серіктестігін арттыруға мүдделі. Еуропалық одақ Қазақстанның ең ірі сауда серіктесі. Жақында Қырғызстанда Орталық Азия Еуропалық одақ жаңа форматында кездесу өткіздік. Бұған дейін Астанада бірінші кездесу болған. Биыл жыл басында Еуропалық одақпен дипломатиялық қарым-қатынас орнатқанымызға 30 жыл толды. Еуропалық одақпен өзара байланысымызды нығайтуға мол мүмкіндік бар. Мүмкіндігі шектеулі отандастарымыз үйінен шықпай-ақ қай нысанда өздеріне қажетті жағдай жасалғанын біле алады. Ол үшін мүгедек адамдарды әлеуметтік қорғау ақпараттық порталына кіруі қажет. Сайтқа қазірдің өзінде 9000-нан астам мекеме туралы дерек енгізілген, яғни бар ақпармен онлайн танысуға толық жағдай жасалып отыр. Сондай-ақ алдағы 2 жыл ішінде ерекше қажеттіліктері бар адамдар үшін 13 мыңға жуық нысан бейімделгелі отыр. Мысалы, 2023 жылы ғимаратты пандустар, бейімделген лифт, дәретхана, зағиптар үшін бағыттаушы белгілермен қамтамасыз етуге 1 миллиард 700 миллион теңге бөлініпті. Бұдан бөлек 1 шілдеден бастап әлеуметтік инспекторлар жұмысқа кірісет, деді Төлеген Оспанқұлов. Айтуынша, бұған дейін де мамандар тексеріс жүргізіп отырған. Бірақ қызметкерлердің мәртебесі айқындалмапты. Енді жаңа әлеуметтік кодекске сай статус беріліп отыр. Демек, мүгедек кісі қандай да бір мекемеге кіре алмаса, не қызмет көрсету орны стандарттарға сай келмесе, тиісті органға арыз түсіреді. Тіпті тікелей министрлікке шағымдануға мүмкіндік бар. Сәйкесінше, ведомство жергілікті департаментке тапсырма беріп, мекемені тексереді. Нұсқама береді. Егер ол орындалмаса, айыппұл салынып, іс сотқа дейін жолдануы мүмкін. Егер сол кәдімгі тапқан кемшіліктер кәдімгі күрделі болатын болса, оған міндетті түрде айыппұл саламыз. Айыппұл салғанда мекеменің деңгейіне байланысты. Сондықтан, егер бұл жеке тұлға не болмаса лауазымды адам болатын болса, оған 50 есептік көрсеткіш мөлшерінде. Ал егер ол кәдімгі үлкен мекеме болатын болса, оның кәдімгі бағана айыппұл көлемі 200 есептік көрсеткішке дейін көтеріледі. Қазақстанда есепші, заңгер және қаржы саласында қызмет еткісі келетін адамдар саны азайған. Headhunter онлайн платформасының сарапшылары анықтағандай, соңғы 2 жылда осы сала мамандары жұмыс берушілер арасында үлкен сұранысқа ие болса да, келіп жатқан түйіндемелер аз. Мәселен, заңгерлердің түйіндемесі 17%-ға, қаржы мен бухгалтерия саласы мамандардың түйіндемесі 20%-ға кеміген. Сондай-ақ автомобиль бизнес саласындағы қызметкерлердің үлесі 18%-ға азайған.
Есесіне қазір нарықта маркетологтар мен IT мамандарына сұраныс көп. Сондықтан бұлар екі секторда да соңғы кездері түйіндемелер 21%-ға артқан. Айта кету керек, бұл Қазақстандағы ең жоғарғы ақы төленетін қызметтердің бірі. Ал еліміздің оқу-ағарту министрлігі Қазақстанда еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар тізімін жариялады. Бұл тізімде ақпараттық технологиялар, құрылыс және коммуналдық шаруашылық, геология, тау-кен өнеркәсібі, энергетика, металлургия және машина жасау, көлік, байланыс, педагогика, медицина бар. Шымкенттегі Шымсити шағын ауданында шу шықты. Жарты жыл бұрын мемлекеттік бағдарламамен үйлі болған тұрғындар коммуналдық қызмет ақысын үш есе қымбат төлеуге мәжбүр. Себебі жас отбасыларға үлестірілген жалдамалы баспана созбаққа салынып, мемлекет балансына әлі күнге дейін өтпеген. Осылай деп наразылық білдірген бір топ азамат екі күннің бірінде ыстық сусыз қаламыз дейді. Алды 6 жыл кезекте тұрып, 6 ай бұрын ғана жалдамалы баспанаға қол жеткізген Шымсити шағынаудан тұрғындарының қуанышы көпке созылмады. Негізінен тұрмысы төмен, мүмкіндігі шектеулі және жас отбасылар коммуналдық қызмет ақысын әлі күнге дейін мемлекетке емес мердігерге төлеуге мәжбүр. Ал олар қызмет құнын әдеттегіден 3 есе жоғары бағалайды деп наразы. Бір айда мен 22 куб жақсам, 700 теңгеден 15400 теңге. Міне, мына жерде чекте аты жөні жазылған, осы дәмдестің тұлғасы осыған аударып отырмыз. Бұл жерде біз төлейміз, төлесек те біздің ыстық суды өшіріп жатыр. Сонда ойлаңыз сіз, бір айда тек қана ыстық суға 15400 теңге төлесеңіз, сонда бұл қандай жастарға жеңілдік? 6 миллион қарызды халыққа төлеңдер, болмаса ыстық су жоқ дейді. Бізде үкімет айтады, демократия бәріне ондай мүмкіндігі шектеулі адамдарға мысалға көмек 50% скидка бірден кесі бар деп айтады. Скидка түгілі міне тарифтің өзін 700 теңгеден төлеп отқан сол ма скидкасы үкіметтің? Қарсылық білдіргеніміз үшін өткен аптада ыстық сусыз қалдық деген көпшілік жауаптылардың алаңсыздығына ашулы. Жалға берілген 6 тұрғын үйдің азаматтарымен кездесуге өздері ақша төлеп отырған компания өкілі де келді. Бірақ сұрақтарға бірден жауап бере алған жоқ. Кеше қыста қалай айтсам болады сіздерге? В общем, су не газ көп жағылды. Біз 15 мың кубқа договорымыз бар, мына газ транспан. Одан көп жағып жердік 25 мың. Одан штраф келді. Бір екінші жағдай, мынау 239 теңгеден квадрат метрімізге түсті біздің. Оны 140 теңге есеппен біз төлеттік халыққа. Ал қала әкімінің орынбасары болса, жылу маусымы басталғанда 420 пәтерге жұрттың бірден көшіп келмегенін айтады. Ал мердігер оны өшірмеген. Осылай деген атқа мінерлер соның кесірінен қарыз көбейіп, енді төлеуден басқа амал жоқ деп отыр. Біз ол мынау өткен жылу маусымда тұрғындардан ақша жинаған жоқпыз. Енді мына жылу маусымы біткеннен кейінгі беретін ыстық суда мәселе болып тұр. Иә, бұл жерде қазір бұлар шаққан кезде жаңағы 800-780 теңге бір айда 825 теңгеге кубы ыстық судың шығып жатыр. Өйткені котельнийдің шығыны сондай. Сондықтан бұл тұрғындар сол ыстық суды пайдаланғысы келсе, өздерінің жекеменшік котеліне оған төлеу керек. Жауаптылары өзге коммуналдық жүйенің де балансқа енді өткізілетінін айтып ақталды. Сөздеріне сенсек, жарты жыл бойы жерге түспеген баға бір ай ішінде өз қалпына келмек. Зерке Күбасова, Ильдар Жұмысқанов, Информ бюро. Алматыда адам толы дәмхананың үстіне ағаш құлады. Қаладағы саябақтардың біріндегі тамақтану орнына болған келушілердің зәре құтын қашырған. Абырой болғанда дер кезінде далаға шығып үлгерген үлкендер мен балалар аман. Болған оқиға туралы куәгерлер не дейді? Ал дәмхананы жалға алып отырған кәсіпкер неге сұхбат беруден бас тартты? Аумаққа жауапты саябақ әкімшілігі неге жасыл желектер мен ағаштарды бақылауда ұстамаған? Толығырақ әріптесім Бауыржан Жақсымбет айтып берсін. Тұрғындар көптеп келетін орталық саябақ дем арасында ұшудың ордасына айналды. Бұған аттракциондар мен дәмхананың жанындағы ұзақ жылдан бері тұрған жасыл желектің сынып ғимараттың шетіне құлауы себеп болған. Кешкі төрттің шамасында болған оқиғаны ең бірінші осындағы қызметкерлер байқаған. Дер кезінде айқайлап тамақтанып отырған адамдарға ескертіп үлгердік дейді. Негізі құлайтын алдында адамдар тамашып отқан бәрі. Одан бәріміз тұрып қаш деп қашырып жіберді. Сол кезде уже қашқан уақытта құлап үлгерді ағаш. Негізі құлаушы еді. Өйткені біріншіден үш рет айғаладым, потом мына жақтан бәрі шығып айғалады, сол себепті қашып кетті. Осы уақытқа дейін не сынғаны, не қурағаны байқалмаған шаған ағашының не себептен құлағаны әзірге белгісіз. Ал бағаналары қирап, шеті опырылған дәмхана саябаққа тиесілі екен.
Жалгалы отырған кәсіпкерлер қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Ал қалалық экология және қоршаған орта басқармасының мамандары тиісті нұсқаулардың берілгенін хабарлады. Алматы қаласының жасыл желегін күтіп баптау және қорғау ережелеріне сәйкес жер иесі өзіне тиесілі аумақта өсіп тұрған ағаштар мен жасыл желекті күтіп баптауға сондай-ақ санитарлық кесу жұмыстарын жүргізуге міндетті. Басқарма тарапынан жер иесіне санитарлық кесу жұмыстарын жүргізу туралы нұсқау берілді. Жалпы мегаполис аумағында 4 миллионнан астам ағаш бар екен, оның 500 мыңға жуығы апатты жағдайда, ал 84 мыңнан астам жарамсыз жасыл желек көпшілік қолданысындағы жерлерде орналасқан. Бұған дейін жыл сайын 2 мыңнан астам ағаш оталса да, әкімдіктегілер бұл өте аз көрсеткіш деп отыр. Себебі өзгенің мүлкіне қауіп төндіріп, қала тұрғындарының денсаулығына зиян келтіруі мүмкін. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информ Бюро. Жалғастырамыз. Қазақстандық жоғарғы оқу орындары биыл ұлттық бірыңғай тестілеуден кейінгі оқуға түсуге мүмкіндік беретін шекті балл көрсеткіштерін белгіледі. Енді бірқатар мамандықтарды таңдаған түлектер кемі 100 балл жинауы тиіс. Бұл туралы ұлттық тестілеу орталық хабарлайды. Айта кету керек, биылғы түлектер үшін бірыңғай тестілеудегі шекті балл өзгерген жоқ. Бұған дейінгідегідей 50 ұпай жинаса болғаны. Дегенмен құқықтану педагогика мамандығын таңдаған талапкерлер жоғарғы оқу орнына түсу үшін 75 балдан кем жинамау керек. Денсаулық сақтау және әлеуметтік қамту бағытын бағамдағандар 70 ұпайдан төмен нәтиже көрсетпеуі қажет. Ал ауыл шаруашылық және биоресурстар оған қоса ветеринария мамандығы бойынша бақ сынап көремін деушілер кемінде 60 балл жинауға тиісті. Ұлттық жоғарғы оқу орындарында білім алуға ниетті түлектер 3 негізгі және 2 бейінді пәндерден 65 балдан төмен нәтиже көрсетпеуі қажет. Өзге оқу орындарына түсу үшін шекті балл 50 ұпай ретінде қала бермек. Түлектерге қойылатын тағы бір талап: әр пәннен жинаған ұпайлары 5 балдан төмен болмауы шарт. Сондықтан мамандар талапкерлерге әр жоғарғы оқу орындарындағы мамандықтар бойынша шекті балл көрсеткішін біліп алған жөн деп кеңес береді. Ал мемлекеттік білім беру тапсырысын алған оқу орындарының тізімі жуық арада жария етіледі. Су тапшылығы Астанада ғана емес, еліміздің солтүстігіндегі елді мекендерге де сезіле бастады. Петропавлға жақын маңдағы ауылдар бірнеше күннен бері тіршілік нәрінсіз отырғандарын айтып дабыл қағып жатыр. Тіпті осы жағдайды реттей алмаған үшін 4 ауданның әкімі сөгіс алды. Су тапшылығына не себеп? Бұл мәселе шешіле ме? Руслан Жасланұлы біліп көрді. Бұл Петропавлда небәрі 10 шақырым жердегі Бескөл ауылы 10 мыңнан артық тұрғыны бар елді мекен жаз басталғалы тіршілік нәрінен тарығып отыр. Ауыл халқы бір аптадан бері сусыз отырғандарын айтады. Қазір краннан тіршілік нәрі тамшылап тұрғанымен оның өзі 2 сағатқа ғана беріледі дейді. Вообще воды нет. Таң атқаннан кеш батқанға дейін сусыз отырамыз. Кейбір үйлерде түнгі уақытта тамшыла бағып тұрады екен. Плюс 40 градус ыстықта халықты қинап қойды. Бұл мәселені ешкім шешетін емес. 10 күннен бері аптап ыстықта жуынбақ түгілі тамақ әзірлейтін су таппай қалдық дейді тұрғындар. Ауылындағы бірнеше жыл бұрын салынған резервуар жыл сайын халық саны өсіп жатқан ауылда сумен қамтамасыз етуге қауқарсыз екен. Сондықтан ауылдықтар қосымша резервуар салмай бұл мәселе шешілмейді деп топшылайды. Әрі әкімдіктегілер су тапшылығының себебін түсіндірмейді деп ашулы. 6 күн бойы су жоқ, еш ескерту жасамай бүкіл ауылды тіршілік нәрінен ажыратып тастады. Қазір ұлым күнде қаладан су тасып әкелуге мәжбүр. Ал жергілікті билік мұндай жағдай күннің күрт суынан болды дейді. Айтуларынша соңғы күндері таза ауыз суға сұраныс артып, тұрғындар тіпті бау бақшаларын суару үшін тіршілік нәрін ысырапсыз қолданып жатыр екен. Сондықтан қаланың жан жағындағы ауылдардың бәрінде су тапшы деп отыр. Қыстың күні түнде бүкіл ауылға 17 куб су кетсе, қазір тұрғындар түнде 102 куб қолданады, яғни 6 есе артық. Ал күндізгі уақытта қолдану мөлшері 15 есеге артқан. Облыс әкімі Айдарбек Сапаров бұған алдын ала дайын болмаған жауаптылар кінәлі дейді. Сол үшін орынбасарына ескерту жасап, су тапшылығы қатты сезіліп жатқан Мағжан Жұмабаев, Аққайың, Қызылжар және Мамлют аудандарының әкімдеріне сөгіс берді. Іс шаралар жоспарын, жол картасын әзірлеңіздер. Халықты сумен қамтамасыз ету керек. Облыс әкімдігіне азаматтардың өтініштерімен су мәселесімен келмеуі керек. Жергілікті жерлерде аудан әкімдері бұл мәселені шешуі тиіс. Облыс әкімі жауаптыларға 3 күн уақыт берді, бірақ тұрғындар қосымша резервуарлар іске қосылмай, қысым көбеймейтініне сенімді. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информ Бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. 1 шілдеден бастап ата жолы картасы іске қосылады. Демек, карта егері елге кіре сала 10 жыл мерзімге тұруға рұқсат алады. Әрі басқа елдің азаматы бола тұра, Қазақстан Республикасының азаматтарымен және қандастарымен тең құқыққа ие болғалы отыр.
Жалпы шилденің бірінен бастап тағы қандай өзгерістер күтіп тұр? Ол туралы біздің информбюро порталындағы әріптестер әзірлеген материалдан біле аласыздар. Яғни әдеттегідей экранның төменгі жағындағы QR кодты сканерлеп, өзіңіз бен жақындарыңыз үшін маңызды ақпараттарға зер салыңыз. Информбюро ұжымының бүгінгі дайындаған жаңалықтары осымен тәмам. Эфирде келесі түскенше сау болыңыздар.